Жынды қойдың етін жеген қасқыр. Ол да бір заман еді ау. Кеңес үкіметі төңкеріліп түсіп, әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ дүниенің астан кестеңі шығып жатқан кез. Сонау 93-тің тақырланған тауық жылы тұғын. Қараша айының соңғы парақтары қырқылып, сүреңсіз желтоқсанның сұрғылт бұлты қоюланып, әнеміне терістен орай соғатын сырғымы ақ боран басталатын сыңайда, аспан толағы ауырлап, еңсені зілі басқан көңілсіз күндердің бірі. Жиегі қырқылып ақтазданған, әрі ыстанып түтін иіс сіңген түлкі тымағын милықтата киіп кәден шал сыртқа шықты. Желді күнгі көлдің толқынындай қатпар-қатпар әжімін тыржитып аспанға қарады. «Япырмай, мына күннің ашылатын түрі жоқ. Қостағы балалар не болып жатыр екен?» деп, совхоздың жылқысы қыстайтын күрең адыр жаққа қарап ұзақ тұрды. Заман осылай құбылады деп кім ойлаған? Көрген түс сияқты өтіп жатқан өмір. Кәден қария жыл жарым бұрын екі отауын жетелеп, әулеттің қара шаңырағын бастап, ата мекеніне сонау Қобда бетінен көшіп келген. Алғашында совхоздың бір отар саулық қойын бақты. Жаз жайлауға шықты. Қобданың боз талынан иіп жасаған оғының қары боз баланың білегіндей алты қанат ақ үйін жетім төбенің бауырына тікті. Сарысудың кебер арнасын жағалай жайлаған шопандар ерулікке шақырып мәре сәре жазды өтті. Қыркүйектің аяғында күзеулікке келіп қонды. Құдайға шүкір, малдың бабын бір кісідей біледі, саудықтарының күйі жақсы. Бірақ бір түсінбейтіні, осы қойлар мал сияқты дүркіреп тұрып, өмірі бір үрікпейді. Айдалада тоқтап тұрған жүк көлігін көрсе болды, солай қарай маңырай шұбырадай келіп. Сөйтсе, адақыстай машинамен жем шашып, жаман үйреткендіктен, Малакеш малды жанын қинамай жейтін тегін тамақтан ұсап, мотордың үнін естісе, азанның дауысын естіген сопылар сияқты еліңдеп тұрады екен. Ештеңеден үркіп қорықпайды. Қазақстанның қой осындай жуас болады деп кім ойлаған? Мал емес, жаңа тұрпаттағы адамзатқа әлі белгісіз хайуан сияқты. Қадекең осының құпиясын таппай баса қатып жүр. Әнеугіні жайылымға шығуға жарамай ауылдың шетінде қалған 4-5 басқа табатал түсті қасқыр шапты. Қыста туған бөлтіргекін ақсақ қоңыр тоқтыны алқымдап апарып, жалғыз тартып жұқа шабын жарды да шек қарнын ақтарып жей бастады. Мына құдіретті қараңыз. Қасындағы басқа қойлар түк болмағандай пысқырып қойып, қасқырдай айналып жайылып жүр. Шабындар бестісін омыраулатып шауып келе жатқан кәден мына қызыққа қарап ұрып қалды. «Бәсе», деді қария. «Бұлар мал емес екен ғой. Көкірегіне бір үйіне шаншып алғандай ашып кетті. Күйінгеннен болар, ах деп ақырып жіберіп, атының басын кері бұрып жүре берді. Айналып артына қараса, жетім қозы бөлтіріктің құйрығын иіскеп тұр екен. Кәден күні-түні ойланумен болды. Бұл не сұмдық? Бір күні зоотехник Дәукен келді. «Ертең қыстауға көшіңіз, совхоздан адамдар келіп, қой шағылыстырады. Түсінікті, қазан айы орталап қалды. Күйік алатын болғаны ғой. Ертеңінде қыстаққа қошқар емес, шаламасаң, рең басы қураған кәрі теректің қабығы түстес үш еркек келді. Зоотехник айтқан қой шағылыстыру науқаны басталды. Кәдекең сонда барып, енді білдім. Барлық пәле осында екен ау. Табиғат жаратқан малды қолдан ұрықтандырып, жасанды хайуанға айналдырып жіберген. Бақандай 20 жыл осылай істепті. Көрінді өкіргір, кеңес үкімет. Басқасы басқа, қойдың қасқырды танымауы не деген сұмдық. Осының етін жеген адамды кімнің дос, кімнің жау екенін ажыратпайтын меңдуана мәңгүртке айналмай қайтеді. Әлгі қасқырды көкбөрі атынан айырылып, қотанның жұп-жуас ит құсына айналатын шығар. Сол күннің ертеңінде кәден бір отар саулықты өткізіп беріп, екі баласымен бірге жылқы бағуға шықты. Бүйтіп қор болған қой баққанша, қамбар атаның түлігін қайрайын. Кәден жабағы бұлт байланған аспанға тағы қарады. Мына күннің райы жаман, қатты боран болатын түрі бар. Балаларға бас көз болып сол жаққа барғаны жөн шығар. Арба торға ер салып жылқышылар қос тіккен көкөзекке қарай беттеді. Алыстан байқап келет екі атты адам күрең қырқаны кесіп өтіп алдыға қарай ағызды. Бірдеменің артынан түсіп тақымдап қуып жүрген секілді. Әне міне дегенше әлгілер шаң боратып қайтадан өрлей шапты.
қам қиғаш, қиқолай шапқан екеу ескі зиратты айнала беріп опыр-топыр болды. Алыстан анық байқалмайды олар, бірдемені ұстап алып байлап матап күйбіңдеп жатқан сияқты ма қалай? Арада сүт пісірімдей уақыт өткенде кәденде келіп жетті. Қызықты қараңыз. Екі ұлы арлан қасқырды ұстап алыпты да, аузына қамшының сабын көлденең тістетіп, тұмылдырықтап байлап тастаған. Ит сияқты жетектеп жүр. Оқиға былай болыпты. Жылқыға қасқыр шапқан, оны көрген екі ұл жаратып отырған аттарына міне салып қуып берген. Кішісі қасқырға жақындап келіп, құрулы қайыс арқанды тастап жібергенде алла сәтін салып, қыл мойнынан әліне кетпесі бар ма? Қасқырды 100 метрдей сүйретіп есінен таңғанда аттан түсе қалып байлап алған. Бейбақтың жүні жығылып теңселіп тұр. Кәді үлгі ит сияқты жетектеп еді, жүріп кетіпті. Ей, осылай боларын білгем деді кәдең. Мына жақтың қасқыры да жуасып қалған. Себебі бұның бәрі жынды қойдың етін жеген. Бекен Қайратұлы. Оқыған Қуат Ахметжанов. Ал біз не жеп жүрміз ағайын? Ойланайық.